Мен күнә жасадым, бірақ ол күнәнің әр сәті мен үшін жұмақтай тәтті болды. Қыздың иісі бал тәрізді еді. Қардай аппақ денесіне қарап тұрып, Марат көкесі алғаш рет өз-өзін ұмытып кетті. 40-тан асқан еркек үшін 19-дағы нәзік жан тыйым еді. Бірақ сол тыйым татып көрмеген алманы еске салатын, бір ескеп көруге құмартатын. Әлияның жылап тұрған көзі үйдің табалдырығында тұрып қалды. Інісі үзіктен күйіп қалды. Әкесі оның үстіне айқайлап, «Жоғал бұл үйден, көзіме көрінбе» деді. Анасы бұрышта үнсіз тұрды. Бір сәтке бәрі аяздай қатып қалған еді. Қыздың жүрегі емес, бүкіл болмысы тоңды. Көше, қараңғы, сол сәтте Марат кездесті. Марат әкесінің досы, жылы сөзді, көзінде шоқ бар еркек. Әр келгенде Әлияға тәтті келіп, «Тәттім, сен ғана» деп күлімдейтін. «Мін отыр, мен апарайын. Үй жоқ болса, әзірге біздің жақта бола тұр» деді. Қыз үнсіз көлікке отырды. Өйткені енді ешкімге керек жоқ екенін ұғынған. Ол үйде әйелі қарсы алды. Жылы сөз, жылы тамақ. Ал кешке қарай Марат екеуі қонақ бөлмеде шай ішіп отырғанда, еркектің көзі оның жамбас тұсына түсіп кетті. Ақ көйлегі тізеге дейін көтеріліп кеткен. Көрген сайын көре бергісі келеді. «Сенің көзіңде жалғыздық бар» деді ол. «Оны байқайтын адам сен сияқты ешкім болмады» деп сыбырлады қыз. Жақындады. Марат қолын қыздың тізесіне қойды. Қыз дір етті, бірақ шетке бұрылмады. «Сен бала емессің» деді ол. «Жоқ, ересекпін, жылуға зәру ересекпін». Сол түні Марат қызды жай ғана шешіндірмеді, ол соғық өмірден шешіндірді. Қыздың денесі аппақ қардай еді, ал еркектің алақаны ыстық отты еді. Ол қыздың иығына ерін тигізіп, баяу мойнынан төмен сырғыды. Денесінің әр тұсы сағынышты сезгенде қалтырап тұрды. «Сен менің әкем емессің, бірақ маған бірінші рет қыз емес, адам ретінде қараған адамсың» деп сыбырлады Әлия, оның құшағында жатып. Марат бәрін жасады. Пәтер алып берді, ақша берді, көлікке отырғызып, қала аралатты. Әлия өз-өзінен ұялып тұрып, қайта-қайта «Мынау рас па?» дейтін. Мараттың әр сүйген жері қыздың жүрегін емдеп бара жатты. Бірақ тыйым ұзақ жасырынбайды. Мараттың қызы бір дәмханада Әлия мен әкесін көріп қойды. Көз алдында қол ұстасып отыр. Сол сәтте бәрі төңкерілді. «Сен кімсің өзі?» деп дауыс көтерді. «Салдақы, әкеміздің басын айналдырыпсың». Сол күні қыз бетіне су шашты. «Кет, сен бізді қорладың». Әлия үнсіз кетті. Сөзден бұрын көзі жылап тұрды. Көп ұзамай басқа қалаға көшіп кетті. Өйткені оның ішінде енді Мараттың ізі қалған, бала өсіп келе жатқан еді. Ол баланы дүниеге өзі үшін емес, махаббаттың соңғы нышаны ретінде алып келген еді. Ал әкесінің қазасы туралы хабар келді. Сол кезде ол бармады, кешірмеді, кешірілмеді. Бұл жай ғана махаббат емес, бұл тыйымға ұрынған жылыну. Қыз ешқашан кешірім сұрамады. Себебі ол алғаш рет біреудің құшағында емес, жүрегінде тыныштық тапқан еді. Марат пен Әлияның баласы, кішкентай Қанат. Бала жарық әлемге келгенде өмірдің жаңарған үміті мен махаббаттың айқын белгісі болды. Бірақ тағдырдың жоспары қатаң әрі қатал еді. Бір күн кешқұрым Қанатты қолында ұстап келе жатқан Әлияның жүрегі дүрсілдеп, сыртқа шыққан көлеңкелерге алаңдаған. Кенеттен бұрылыс жақтан көлік тез келіп соқтығысты. Қатты соққыдан Әлияның көзі мәңгіге жұмылып орнынан тұра алмай қалды. Бірақ баласын қорғауға бар күшін салған еді. Еріксіз жанжал, у-шу, жақындар жиналды. Марат сол кезде іссапарға шығып, Әлиямен қайта кездесіп, баласын құшағын алуды ойлап жүрген еді. Бірақ өмір деген сынақтарға толы ғой. Тез арада келді, бірақ үлгермеді. Олар Қанатты асырап алудан бас тартты. «Бұл бала біздікі емес» деді Мараттың әйелі соғық жүзбен. Мараттың көз алдында баласы жетімдер үйіне түсіп кетті. Жетімханада жүрек жыртқан үмітсіздік пен мұңды көздер арасында өскен Қанат бұл үшін өмірдің жаңа аязды тарауы болды. Әлия
өз қолынан өткеннің бағын бездіріп, баласының тағдырын өзгертпек түгілі, оның өміріне араласа алмайтын тағдырға түсті. Мараттың ішкі жан дүниесі мұңға толды. Әлия мен баласының алдындағы өз күнәсін мойындап көтере алмай, өзін өзі жек көріп жүрді. Бұл жүрекке түсетін ең ауыр соққы еді. Ешкімде, еш нәрседе оларды толық бақытқа кенелтпеді. Тек сол тыйым иісі, ауыр жылыну және өткен күнәлардың естелігі қалды. Бір кездері Әлиядан артық көрген ұлы, сүйікті әйелінің айтуына еріп, Әлияның анасын жалғыз 4 қабырғада тастап кете барған еді. Әлия қайтыс болғаннан кейін оның анасы үлкен қайғыға батты. Жалғыздық жанын жегідей жеді. Бірақ жүрегіндегі махаббат пен отбасылық парыз оны талдырған жоқ. Қанатты өз жиенін, жетімдердің қараусыз қалуына жол бермеймін деп шешті. Ол баланы асырап алып өз үйіне әкелді. Қанатқа қарт анасының мейірімі мен жылуы ерекше жылы болды. Ол енді тек жетім емес, сүйікті немере, отбасының жарығы еді. Әлияның анасы күн сайын Қанатпен бірге отырып, қызын еске алатын, оған деген сағынышы мен махаббатын жылы сөздермен жеткізетін. Қанат, сенің анаң мықты болған. Ол саған үміт пен күш сыйлады. Енді мен сені өз баламдай қорғаймын деді әжесі көзіндегі жаспен. Қанаттың жүзіне алғаш рет шынайы бақыт нұры түсіп, жүрегі үмітпен толды. Осылайша ауыр қайғы мен қиын тағдырдың арасында махаббат пен үміттің сәулесі жанды. Әлия жоқ болса да, оның рухы, махаббаты мен арманы немересінің өмірінде жалғасуда. Құрметті оқырман, өмірден алынған шынайы оқиғаларды тыңдағыңыз келсе, менің арнама тіркеліп, лайк, комментарий жазып қолдап кетіңіздер. Келесі кездескенше.